Қайырлы таң, құрметті көрермен, тікелей эфирде ақпарат, студияда Қайрат Айдаш. Сочиде жоғары Еуразиялық экономикалық кеңестің отырысы өтті. Жиынның қорытындысына сәйкес 14 құжатқа қол қойылды. Атап айтсақ, 2025 жылға дейін цифрлық технологияларды дамыту жоспары бекіт. Бұл бағдарламалық құжат Еуразиялық бестікке электронды сауданы бірлесіп дамытуға мүмкіндік береді. Осы орайда президент Нұрсұлтан Назарбаев 2018 жылы жоғары Еуразиялық экономикалық кеңестің цифрлық экономика жөніндегі арнайы кездесуін өткізу туралы ұсыныс жасады. Ал одаққа мүше мемлекет басшылары бұл идеяны қолдайтындарын айтты. Жалпы еуразиялық интеграция экономикалық өсімге ойдағыдай әсер етіп отыр. Ішкі жалпы өнім көлемі биыл 1,8%-ға, ал сыртқы сауда көлемі 26%-ға өскен. Келер жылы одаққа төрағалық ету тізгіні Ресейге беріледі. Семейде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне қатысты әр тұрғынның мәртебесін анықтау бойынша жұмыстар толық аяқталды. Бұл ақпараттандыру жұмысын белсенді жүргізгеннің арқасы дейді мамандар. Әлеуметтік медициналық сақтандыру әлемде ұзақ жылдар бойы сұрыптаудан өтіп, тиімділігін дәлелдеген жүйе. Оны енгізу арқылы ең алдымен медицина саласына бөлінетін қаржыны көбейту көзделіп отыр. Қаражат көбейсе, саладағы бірталай мәселе шешіліп, қызмет көрсетудің сапасы артады деген үміт бар. Оған қоса тұрғындарда тегін дәрі-дәрмек пен қамту жұмыстарда жөнге келтірілмек. Бұл бағыттағы жұмыстар әлі де жалғасатын болады, себебі медицина жүйесі көштен қалмау керек. Бұл ретте бастысы сапалы қызмет. Осыны жұрт жақсы қабылдап отыр. Бұл бізді қатты қуантады. Тұрғындар жаңа жүйе туралы жақсы ақпараттандырылған. Енгізіліп жатқан жаңашылықтардың барлығы халық денсаулығы үшін жасалып отыр. Биыл қымбат дәрі-дәрмектердің есебінен амбулаторлық қамсыздандыруға кететін дәрілердің тізімі кеңейтілді. Мәселен, С гепатитін емдеуге арналған қымбат дәрінің орнын интерферонда терапиясы жоғары дәрілер ауыстырды. Осымен бюджетті сақтай отырып, аталмыш дәрі арқылы дертінен айығатын адамдардың санын 8000-ға дейін арттыруға болады. Бұл жайында денсаулық сақтау министрлігі фармация комитетінің төрайымы Людмила Бюрабекова мәлімде. Фармацевтикалық нысандар тексеруде жемқорлықтың алдын алуда маңызды болып тұр. Министрлік тарапынан жүргізіліп жатқан тексерулерге фарматексерушілердің де қатысуы қатаң бақыланады. Сондай-ақ дәрі-дәрмектердің қымбаттауына қарсы іс-шаралар белсенді жүргізіледі дейді комитет басшысы. Мемлекет тарапынан сатылып алынып жатқан дәрілердің тізімін жасау мен ашықтықты ұстану мұндай проблемаларға жол бермейді. Сондай-ақ сол дәрілік заттардың бағасын реттеудің қолданыстағы жүйесін жаңғырту да өзекті мәселе. Одан бөлек медициналық техника мен дәрілік препараттарды сатып алуды орталықтандыру мен электронды сатып алуға көшу көмектеседі деп ойлаймын. Әрі әкімшілік кедергілерді азайтсақ, дәрілердің тізімін тіркеу жұмыстары жеңілдемек. Соңғы 2 жылда елімізде жетім балаларға арналған мекемелердің саны 48-ге қысқарды. Осы жылдар аралығында 4000-нан астам жетім бала отбасылы өмірмен қауышқан. Олардың басым бөлігі өз ата-аналарының қамқорлығына қайтадан алыныпты. Қазір еліміз бойынша 27000 жетім бала тіркелген. Олар 140-тан астам мемлекеттік мекемеде тәрбиеленіп жатыр. Бұл жайында әлеуметтік жетімдікті жоюдың заманауи тәсілдері тақырыбында өткен баспасөз жиынында айтылды. Балалардың құқықтарын қорғау комитеті төрағасының міндетін атқарушы Ержан Ерсайыновтың айтуынша, Қазақстанда жылына 900-ден астам ерлі зайыпты ата-аналық құқығынан айырылады. Кесірінен 3000-ға жуық бала жетімдер үйін паналайды. Бұл мұндай жағдайларды болдырмауға бағытталған әлеуметтік қызметтер жүйесін жетілдіруді талап етеді дейді мамандар. Бүгінгі таңда бала асырау алу мәселесінде заңды түрде бекітуді қажет ететін маңызды сұрақтардың бірі бала асырап алғысы келетін ата-аналардың арнайы дайындықтан өтуі. Мұндай құқықтық және ұйымдастырушылық механизмнің қалыптасуы мен психологиялық педагогикалық қолдау ата-аналарға ауадай қажет. Жыл сайын елордада 700-ден астам адам суицид жасауға бекінеді. Астана қаласы ішкі істер департаментінде өткен семинарда тиісті ақпарат жария болды. Былтыр осы бап бойынша 702 іс тіркелген. Оның 681-і қылмыстық сипаты болмағандықтан тоқтаған. Осы қасіреттің алдын алуға арналған жиынға прокуратура, білім басқармасы, психологтар қатысты. Олардың ойынша өз-өзіне қол жұмсайтындардың дені жасөспірімдер, сондықтан мұндай жиындар індеттің бетін қайтаруға сеп болмақ. Әлеуметтік проблема бүгінгі таңда өз-өзіне қол салушылар жас өспірімнің арасында бар, кәмелет толмағандардың арасында бар. Енді әлеуметтік жағын алсақ, мынау материалды жағдай, жанұяның ішіндегі болатын жанжалдар әрекетінен, әсерінен.
Қарағандыдағы АК-159-да бір мекемесі елімізде бірінші болып тергеу ашықтығына көшті. Қазір изоляторда 7 бірдей арнайы кабинет ашылды. Яғни тергеу бөлмелердің қабырғалары шынылы болғандықтан іштегі барлық жағдай көрініп тұрады. Сондай-ақ мұнда бейнебақылау орнатылған. Тергеудің қалай өтіп жатқанын күдіктінің туыстары арнайы залға қойылған монитордан онлайн бақылай алады. Осылайша халықтың құқық қорғау органдарына сенімін арттырмақ. Мәселен, өткен жылы бұл мекемеде 5000-дай тергеу амалдары жүргізілген. Оның бәрі бір жабық кабинеттерде өткізілген. Бұл кабинеттерде адамдардың құқықтарын толық қамтамасыз еттік, оларды қорғадық деп айта алмаймыз біз. Өйткені оның ішінде не болғанын жаңа тергеуші мен тек қана жаңа тергеу астындағы жүрген тұлға ғана біледі. Соны осыны жаңа жағдайды өзгерту үшін айқын кабинеттерді аштық. Әлем жаңалықтарынан. АқШ-тың Калифорния штатында лаулап жатқан орман өртінен қаза тапқандар саны 21-ге жетті. 550-дей тұрғын із-түссіз жоғалып кеткен. Құрбандардың саны әлі де өсуі мүмкін. 3500 баспана бизнес ғимарат қирады. Штаттың 9 округін шарпыған тілсіз жау 70000 гектарға жуық алқапты күлге айналдырған. Жексенбіден бері сөнбей жатқан жалын Калифорния тарихындағы ең алапат өрт болып отыр. Испан үкіметі Каталонияға ақырғы шешім қабылдауға 5 күндік мерзім берді. Премьер-министр Мариано Рахой автономия басшысы Карлос Пучдемоннан тәуелсіздікті жариялағанын не жариялмағанын түсіндіруді талап етті. Кері жағдайда үкімет басшысы корольдік билігі конституциясының 155-ші бабын іске қосып, Каталонияны автономия мәртебесінен айырып тікелей басқару енгізетінін ескертті. Бұған дейін Пучдемон Испаниядан бөліну туралы декларацияға қол қойды да, кейін оның күшін тоқтатқан еді. Триполи жағалауында 75 мигрант құтқарылды. Олар мінген қайықтың батып бара жатқан байқап қалған жағалау күзеті дереу көмекке жеткен. Африкалық босқындардың 52-сі ер адам, 19-ы әйел мен бала. Олар резенке қайыққа мініп, қауіпті теңіз жол арқылы Еуропаға жетпек болған. Соңғы кездері жерорта теңізінен мигранттардың құтқарылуы жиі болып кетті. Оларды құтқарып жүрген Ливия жағалау қызметін Италия мен Еуропалық одақ мамандары жаттықтырып, кемелер және өзге де қажетті жабдықтармен қамтамасыз етіп отыр. Ел жаңалықтарынан Алматыдағы Қазақ ұлттық аграрлық университетінде студенттер қатарына қабылдау шарасы өтті. Оның ерекшелігі сол Алматының ажарына айналған Көктөбе демалыс кешенінде ұйымдастырылды. Оқу орнының басшысы биыл университетке 2500 студент қабылданғанын атап өтті. Олардың 1200-ден астамы мемлекеттік грант иегері, ал студенттердің 95%-ы ауылдық мектептерден келген. Сондықтан еліміздің әр қиырынан жиналған жастарға Көктөбені көрсетуді мақсат еткен. Осы күні тауға көтерілетін аспалы жолдар мен ондағы ойын аттракциондары студенттерге тегін қызмет көрсетті. Ең бірінші қызметті біз студентке жасауымыз керек. Студенттерімізге осы өркениетке тәрбиелеуіміз керек. Біз мына рухани жаңғыру жолындағы негізгі бағдарламамыздың бірі осы жастарымызға еліміздегі ең жақсы өркениетті жетістіктерімізді көрсетуіміз керек. Туа бітті сал ауруына шалдыққан шығыс қазақстандық Сергей Елисеев Қазақстанның 100 жаңа есім жобасына үміткер болып отыр. Егімен сурет салудың хас шебері, талай тамаша туындының төлесі. Матаға бояу салып, туған жерінің табиғатын айнымастай етіп өрнектеп шығарады. Елден ерек өнермен өзгелерді тәнті етіп, дертіне дауа таба білген жігерлі жан туралы келесі бейне материалда. Мүгедектер арбасына танылған Сергейдің сүйікті ісімен шұғылдануына ынта жігер жеткілікті. Аяқ қолдары икемге келмегендіктен шығармашылыққа жаны құмар шебер екі тағатын құрылғы ойлап тапқан. Соның көмегімен 20 жылдан бері қиялына ерік беріп, керемет туындыларды салып келеді. Я вот очень много смотрю в интернете фотографии. Интернетте суреттерді көп көремін. Әсіресе жергілікті тұрғындардың әлеуметтік желіге туған жеріміздің табиғатын түсірген суреттері шабыттандырады. Соларға қарап тақырып тауып сурет саламын. Қазір суретші өңірге мәшһүр Михайлов көлдерін өрнектеумен айналысуда. Бір ғана суретті мата бетіне түсіру үшін кемінде 2 апта уақыт кетеді дейді ол. Әсіресе шығыстың тұмса табиғаты шеберге ерекше шабыт беретіні көрінеді. Ему стимул. Сурет салу арқылы өмірге деген құлшынысы артады. Бұл оны шабыттандырады, әрі ісінен ләззат алады. Бұл ермегінсіз оған қиын болар еді. Ал мен мүмкіндігінше оған демеу болуға тырысамын.
Сергей Елисеевтің қылқаламынан туған туындылары аймақта ғана емес, Қазақстанның өзге де қалаларында танымал. Осы уақытқа дейін шебер өнерді бағалай білетін демеушілердің көмегімен 4 жеке көрмесін өткізді. Сергей, по сути, свой уникальный. Сергей әрине бірегей суретші. Өйткені мүмкіндігінің шектеулі болғанына қарамастан, осындай теңдесі суреттер салады. Бұл талай азаматқа үлгі болары хақ. Еш уақытта мойымай өмір сүруге болатынын дәлелдеп отыр. Қайталанбас қайсар мінезінің арқасында танылып, 100 жаңа есім жобасына үміткер болып отырған Сергей Елисеев талай жанға жігер беріп, үзілген үміттерді жалғайтынына күмән жоқ. Зарин Ұлықбек, Ерлан Күдербаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Шығыс Қазақстан облысы. Ардақтағай, әзірге айтарымыз осы болды. Сағат 13:00-де ұлттық арнада қайта қауышқанша.